Әтештің өнері. Оқыған Қобыланды Болат. Ертеде өте дарынды әтеш өмір сүріпті. Өнерлілігі сондай, өзі әдемі ән шығарып, оған сәйкес сөз жазып, оны керемет орындай алады екен. Бірақ ұялшақтығынан өзінің таланты туралы ешкімге айта алмапты. Тек ұйықтар алдында жуынып шайынып тістерін тазалап болған соң, төсекке жатып алып, бір мерекеде сахнаға шығып, ән айтатын үнемі армандайтын. Барлық жақын достары, таныстары әтештің ән айтқанына қуанып, гүл беріп қошеметтеп, біз сені соншалықты әдемі ән айтатыныңды білмедік. Тағы да айтшы, сен мерекенің сәнісің, деген тәтті армандармен ұйқыға кететін. Осылай күндер, апталар, айлар өтті. Ал әтеш өзінің дарынын жария етуді армандады. Бірақ батыл бармады. Бірде әтеш әдемі ән шығарды. Ол достық туралы еді. Жанға жылу сыйлайтын әрі әуезді ән болып шықты. Міне, осы әнімен мен достарымды өнерімен таныстырамын деп ойлады. Қабырғаға ілінген күнтізбеге қарап, қаламды алып, келесі мереке Қоян досының туған күнін белгіледі. Қоянның туған күніне арналған мерекеде мен достық туралы әнімді міндетті түрде айтамын, деп шешті әтеш. Әтеш бірнеше күн бойы дайындалды. Күндізде, кейде түн ортасында төсектен секіріп тұрып, тарақты қолына алып, айна алдында ән айта бастайтын. Ең әдемі киімін дайындап, әр қимылын шаттықтырды. Мерекеге бір апта қалғанда, уақыт ұзаққа созылып кеткенде еді. Қоянның туған күні жақындаған сайын, әтеште күмән пайда бола бастады. Мысалы, дүкенге бара жатса, күмән оған: қойылымның ортасында әннің сөздерін ұмытып қалсаң ше, деп ой салды. Бррр! деп әтеш басын шайқап, мен әннің сөздерін ұмытпайым, өйткені өзім шығардым ғой, деп күмәнді қуды. Келесі күні түскі ас алдында қолын жуып тұрса, күмән оған: кенеттен балмұздақ жеп тамағыңды ауыртып, дауысың қарылса ше, қауіпсіз болу үшін қоянға басқа сыйлық сатып ал десе, менде сыйлық бар, бұл ән, мен тамағымды ауыртпаймын, балмұздақты жемеймін, деп тағы өзін жұбатты. Сонымен күн сайын бір күмән туып, әтешті мез етті. Міне, мерекелік күнде жетті. Таң атысымен әтеш дайындалып, дауысын жаттықтырып, әнін қайталап отырғанда, күмән тағы да: сенің қойылымның Қоянға ұнамай қалуы мүмкін. Досыңның мерекесін бұзасың ғой. Ән айтпай-ақ тек бір-екі құттықтау сөз айта сал. Бұл туған күн иесінің көңіліне келмейді, керісінше қуанады, дейді. Мүмкін ол да дұрыс шығар, деп әтеш келісе бастады. Сөйтіп, ақырындап досының мерекесіне жинала бастады. Бірақ бүгін ән айтатынын, не айтпайтынын әлі нақты шеше алмады. Белгіленген уақытта әтеш Қоянға қонаққа келді. Қонақтар бәрі жиналған екен. Айналада бәрі өте әдемі және түрлі түсті безендірілген. Барлық жерде гүлдер, шарлар, мереке өте көңілді өтуде. Достар құттықтауымен жылы тілектерін жаудырып жатыр. Маймыл кітап сыйлады, жылқы кесе жиынтығын берді. Ал әтеш келесі құттықтау кезегі өзіне келетін ойлап отыр. Көптеген қонақтардың арасында жан-жағына қайта-қайта қарап, уайымдап, күмәні күшейе бастады. Сен мерекенің шырқын бұзасың. Барлығына ыңғайсыз болады. Кітап немесе ыдыс жиынтығын сыйлағаның дұрыс болар еді. Ойлан, ән айтпа. Әтеш күмәндарына сене бастады. Оның толқып кеткені соншалық, орнынан атып тұрып: мен сыйлығымды үйде ұмытып кеттім, деп айғайлап, көзіне жас алып жүгіре кетеді. Барлық қонақтар аң-таң болып әтештің соңына қарады. Ал ол мерекеден қашып кетті. Әтеш үйге тезірек барғысы келді.
бөлмеде оңаша қалып, ешкімді көргісі келмеді. Жарты жолда Әтештің досы жылқы қуып жетіп, «Ей, саған не болды?» деп сұрады. «Айттым ғой, үйде сыйлықты ұмытып кеттім», деді Әтеш, көз жасын сүртіп. «Сыйлықты алып қайта оралайық. Неменесіне жылайсың?» деп таң қалды жылқы. «Өйткені сыйлық жоқ. Мен оны жасадым, бірақ маған оны беруге рұқсат етпейді», деп Әтеш қатты жылады. «Ой, кім рұқсат бермейді?» деп сұрады жылқы таңданып. «Күмәнім мүмкіндік бермейді», деп Әтеш айқайлап жауап берді. «Мен достық туралы жақсы ән ойлап шығардым, және оны бүгін айтқым келді. Мен қоянды таң қалдырғым келді. Бәрден есті ялатымды көрсеткім келді, бірақ күмән мені жеңіп, ол ойымды өзгерттім», деп түсіндірді Әтеш. «Тәй, Әтеш, досым-ай, бәрі жақсы болады. Тек күмәнға жол берме. Олармен күресу керек», деп жауап берді жылқы. «Мен олармен бір апта бойы күресіп, ақыры жеңіліп қалдым», деп Әтеш мұңын шақты. Мен саған күмәнді жеңуге көмектесетін амалдарды үйретейін бе?» деп сұрады жылқы. «Сен ондай амалдарды білесің бе?» деп сұрады Әтеш таңданып. «Әрине білем. Мен сұрақтар қоям, ал сен жауап бер. Келістік пе?» деп сұрады жылқы. Әтеш басын изеді. «Бірінші, бүгін мерекеде ән айтқың келе ме?» «Мен шынымен ән айтқым келді. Бұл менің арманым ғой». «Ал әнің қоянға ұнай ма?» «Менің ойымша, ол осындай сыйлық алса қуанар еді». «Егер өнерің мінсіз болмаса, қоян немесе басқа достарың сенімен достасуды тоқтатады ма?» «Жоқ, біз бұрыннан таныспыз, және мұндай ұсақ түйек біздің берік достығымызды бұзбайды. Біз әрқашан бір-бірімізді барлық жағынан қолдаймыз, және әркім қазіргіден де жақсырақ болатынына сенімдімін». Жылқы күлді. Әтеш өзі жеңілдегенін сезді. Жан-жағына қарап, «Күмән, сенімсіздік, олар кетіп қалды. Мен енді оларды естіп тұрған жоқпын», деді Әтеш ақырын. «Күмән жоғалып кетті. Өйткені сен уайымдаған сұрақтарға дұрыс жауап бердің. Бұл олар енді қайта пайда болмайды дегенді білдірмейді. Күмән әрқашан жанымызда. Бізге қорқыныш пен сенімсіздікті тудырады. Бірақ оларды әрқашан жеңуіміз керек. Сонда ғана біз арманға батыл қадамдар жасай аламыз». Әтеш жылқыны құшақтап алды. «Рахмет! Көп рахмет! Мен енді қорықпаймын. Дайынмын. Мерекеге оралып, қонақтарды менің әнімен қуантайық», деді Әтеш. Олар туған күнге оралды. Әтеш сахнаға шығып, көрермендер алдында достық туралы әнін керемет шырқады. Бәрі Әтештің ойлағанындай болды. Ал достары оның әнін қуана тыңдады. Қол шапалақтады және әнші досына қолдау көрсетті. Сонымен жылқы досының арқасында Әтеш күмәнін жеңіп, арманын орындады. Осыдан кейін де Әтешке күмән келіп, оны қорқытуға тырысты. Бірақ олармен күресудің амалдарын білетін еді. Туған күнің құтты болсын, күлімдеші сен күнде, жақындарың бірге болсын, қуанып жүр өмірде. Мына әнім саған досым, арналады бұл күнде. Туған күнің құтты болсын, қоян досым күлімде. Кім ақылды ол қоян, ол қоян, ол қоян. Ең сүйкімді ол қоян, ол қоян, ол қоян. Нағыз досың сен қоян, сен қоян, сен қоян. Құтты болсын көп жаса, жан досым, ән саған.